Иракта содырлар бірнеше жерден шабуыл жасап, жүзден астам адам ажал құшты. Бірінші оқиға Амбар провинциясында болды. Шабуылды онда Ирак пен Левант лаңкестік тобы жасаған. Жанкештілер әскери бекеттердің жанында мина орнатылған 11 көлікті жарып жерді. Салдарынан 60 сарбаз қаза тапты, тағы 150 жауынгер жарақат алған. 30 әскери техника істен шықты. Екінші оқиға ел астанасы Бағдатта болды. Екі жанкешті өз-өздерін жарып, 44 адам ажал құшқан. Жараланғандардың саны 90-нан асады.